Жамбылауданда зорлық зомбылықсыз отбасы тақырыбында семинар өтті. 100 адамға қатысқан алқалы жиынға аудан әкімінің орынбасары Мақпал Досымбекова, облыстық аналар алқасының төрайымы, облыстық полиция департаменті әйелдерді зорлық зомбылықтан қорғау тобының аға инспекторы, және де психолог мамандар мен аналар, ардагерлер, мекеме қызметкерлері, ауыл әкімдері мен тұрғындары қатысты. Жамбыл ауданда тұрмыстық зорлық зомбылыққа қатысты қылмыстардың алдын алудың 3 айлық акциясы өтуде. Акция аясында ауылдық округтерде түрлі уақытта отбасылық құндылықтарды дәріптеу, ана мен бала құқығын қорғау, отбасы мәртебесін нығайту мен зорлық зомбылық тәуекелдерін жою мәселелері бойынша іс-шаралар өтуде. Жалпы бұл акция 1 сәуірден бастап осы 30 маусымға дейін жалғасуда. Акция аясында біздің ауданда да бірқатар іс-шаралар өтті. Енді бүгінгі осы семинарды, осы 3 айлық акцияның бір қорытынды есеп семинар ретінде өткізіп жатырмыз. Жиын солай жөн көрдік. Себебі өздеріңіз білесіздер. 15 сәуірде осы ағымдағы жылы мемлекет басшысы осы тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу бойынша бір заңға қол қойды. Ол заңымыз осы маусым 15-де күшіне енеді. Семинар барысында құқық қорғау қызметкерлері тұрмыстық зорлық-зомбылық статистикасына тоқталды. Атап өтетін болсақ, соңғы 5 айда осы санаттағы қылмыстарға 6 дерек тіркелген. Олар Қордай, Жамбыл, Сарсу, Мерке аудандарында орын алған. Мамандардың айтуынша, отбасылық зорлық-зомбылық көрген әйелдер арызданып келіп, арызынан қайттан бас тартатын көрінеді. Әйтсе де біз оған қарамай, өткен арыз бойынша жұмыстар жүргіземіз дейді тәртіп сақшылары. Енді бізде отбасылық зорлық-зомбылық көрген әйелдер бізге арызбен келет, бірақ арыздан кейін бас тартады. Біз оларға қарамай арыздарды қозғап, сотқа жібереміз. Полиция қызметкерлері жұмыс жүргізген барысында профилактикалық жұмыс жүргізеді. Соған қарамай біздің әйелдеріміз өз-өзіне қол жұмсайды. 5 айлық көрсеткішпен келетін болсақ, Жамбыл облыс бойынша 22 әйел өзіне қол жұмсаған. Облыстық аналар алқасының төрайымы жастарды ұлттық құндылықтар негізінде тәрбиелеу, ананың қоғамдағы орны, отбасы маңыздылығын жастарға түсіндіру тақырыбы әрдайым маңызды екенін жеткізді. Ал психолог маман қатысушылармен тренингтер өткізді. Жиында айтылған құнды пікірлер аудан әкімі жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссияның алдағы жұмыс жоспарына бекітілді. Тахмина Тәліпжан, Азамат Пескенов, 77 News, Жамбыл ауданы.